Сәлеметсіздер ме, құрметті оқырман? Бүгін сіздермен анар жемісінің пайдасы туралы бөлісетін боламыз. Анар жемісі қандай дәруменге бай екені барлығымызға да таныс. Өйткені бұл жеміс туралы аз жазылып, аз айтылып жүрген жоқ. Дегенмен, анар жемісінің ерекше қасиеттері мен пайдалы жақтарын біле жүргеніңіз жөн. Анар адам организмін құнарлы заттармен қамтамасыз етіп отырады. Оның құрамында 15 түрлі амин қышқылы бар. Сонымен қоса К, С, В9, В6 дәрумендер мен минералдарға да бай. Анар калориясы төмен жеміс. 100 грамм жемісте бар жоғы 72 килокалория болады. Шырынның және жемісінің қабығын медицинада асқазанның жұмысы бұзылғанда, ал кепкен бұтақтары мен дінінің қабығын ішек құртына қарсы дәрі ретінде қолданады. Асқазан ауыратындар, асқазан сөлінің қышқылы жоғары, гастритпен ауыратындар, сондай-ақ энтероколитпен ауырғанда анардың ащы сұрыптарын пайдалануға болмайды. Қанның құрамында темір аз болса және адам сүйектері сынғанда тез бітіп кетуі үшін анарды жеу керек. Анар шырынының тағы да бір ерекше қасиеті ол радиация әсеріне шалдыққандарға көмектеседі. Анар шырыны иммунитеттің жағдайын жақсартады. Нәтижесінде ағза тұмау сияқты ауруларға шалдықпайды. Жөтел кезінде тіпті анар шырынымен тамақ шаюға кеңес береді. Анар құрамында калийдің мөлшері өте көп болғандықтан, ол қан қысымын төмендету үшін өте тиімді болып табылады. Анардың құрамында қабынуға қарсы тұратын зат бар, және ол буын ауруларына шалдыққан адамдардың шеміршектері ыдырауының алдын алуда маңызды рөл атқарады. Анар шырыны сондай-ақ адамда буын қабынуына шалдықтыратын ферменттердің артуына кедергі жасайды және шеміршектердің бұзылуының алдын алады. Құрметті оқырман, видеоны соңына дейін көргеніңізге рахмет. Бұл ақпаратымыз сіздерге пайдалы болды деген ойдамыз. Каналымызға тіркеліп, лайк басып, қолдау көрсетуді ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше сау саламатта болыңыздар.